Жалпы енді осы туралы не Қытай қазақтары туралы осы соңғы кезде тұтас Қазақстан қоғамында тіпті әлем тақырыбында нөмір бірінші тақырып осы Қытайдағы этникалық қазақтар тақырыбы болды. Осыны әрі шеттегі қазақ, әрі олардан да бөлек қазақ ретінде ғалым Қуандық Шамақаяға өз ойыңызды айтыңыз осы мәселелердің туралы. Жалпы мына Қытайдағы геноцид мәселесін ол ата жұрт алғаш рет көтеріп сол әлемге әйгілетті. Негізі тек қана ел ішінде емес, бұл әлем мен елдеріне бүгінгі таңда ол белгілі болып қалған осындай жағдай. Өйткен себебі бұл Қытай мен жалпы Қытай билігі мен мұндағы қазақ басқа ұлттардың күресі бұл бүгін ғана пайда болған нәрсе емес. Бұл бағзы заманнан бері келе жатқан дүние. Жерді отарлап алған кезден бастап. Енді мен өзім Моңғолиядан келген қазақ болғаныммен сол біз соның сол Алтайдың көңгейінен теріс келген ауып көшуге мәжбүр болған сол Қытайдың геноцидті құрбандары болған сондай ата бабаның немересі, немере ұрпағымыз. Сондықтан бұл Қытайдың жаңа саясатын бұның жүргізіп отырған геноцидті бізге өте таныс, жақын, оны бала кезден құлағымызға құйып естіп өскен дүние болғандықтан өзіміз сол өлкеден кезінде ауа көшкен жандардың ұрпағы болғаннан кейін бізге бұл жүрегімізге өте жақын, жүрегімізді ауыртатын, шын жанымызды ашытатын осындай жағдай. Бұны қазақ қоғамы алғашында онша қабылдай қоймады, қазір реттеп қабылдап келе жатыр. Қазір осында біздің ресми орган, мысалы Сыртқы істер министрлігінің өзінің позициясы бір шама өзгергенге ұқсайды. Өткен күзде осы қыркүйек айында Сыртқы істер министрі онда қамалып жатқан ешбір қазақ жоқ, ондай геноцид жасалып жатқан жоқ деген мағынада мәлімдеме жасаған. Бұл бүкіл әлемдік ақпарат құралдарында, соның ішінде Азаттық радиосында айтылған. Енді кеше ғана берген сұхбатында сонда өз үш сұхбат берді. Алғашында жоқ деп айтты. Келесінде геноцидке ұшыраған адамдарды геноцид деп атамаса да Қытайдың оқу орталығына қамалып жатқан қазақтар бар деп мойындаған, бір жартылай мойындаған шықты. Ал кеше толықтай мойындаған өзінің сұхбаты шықты. Онда Қытайдағы жаңағы оқу орталық, саяси үйрену орталығына қамалып жатқан қазақтар босатылып жатыр. Соған енді біз де үлес қосып жатырмыз деген сияқты өзінің еңбегін қоса айтып отырған сияқты ықпал болған шығар. Дегенмен бұндағы ең үлкен қозғаушы күш осы нағыз ата жұртты еріктілер деп айту, бұл тарих алдында болсын, қазіргі қоғам алдында болсын, бұл бас ашық әңгіме. Дегенмен де бұл тағы да бір ата жұртты, нағыз ата жұрттың бір үлкен жеңісі деп айтуға болады. Өйткені ресми биліктің өзі айданып кеп сол шындықты мойындап, соған мойынсынып, одан кейін енді кейбір сол ата жұрттың жұмысының өзінің нәтижесін тағы да өзіне қаратып есеп қылып айтып отырғаны бұл сіздер үшін үлкен мақтанатын жағдай деп айтуға болады. Бұл қоғамда нақты іс жасалып жатқандығының белгісі. Оның сыртында енді біздің биылғы жыл біздің мына президент Тоқаевтың айтуы бойынша бұл қоғамдық еріктілердің жылы. Мына ненің ата жұрттың атқарып отырған жұмысы таза, өзі ерікті атқарып отырған жұмыс қой. Негізі сол жақтан зардап шеккен отбасыларға көмектесу, оларға жанашырлық таныту. Сондықтан бұл алдағы уақытта өсті-өсті кішкене сол Сыртқы істер министрлігі бір қадам жасап берді. Енді келесі қадам бүкіл мемлекет болып осы нағыз ата жұрттың еріктілердің жұмысын қолдайтын, әуелі мүмкін гранттық қолдауды беріп қалуы мүмкін. Енді соған келе жатырмыз деп. Өйткені бізде өзі бәрі аяқ астынан бола қалмайды. Өзі біздің мемлекет болсын, қоғам болсын, бір қадамнан ғана жүреді да. Сол қадамдар сіздерге жақындап келе жатқан сияқты. Иә, ол енді қалай болғанда да бұл әрине өкінішті, жаңа екіге бөлініп кеткен. Бізде өзі бір жақсы іс жасалса, бір ұйым құрылса, оны өзі екіге жарып, екіге бөлу бұл бұрыннан келе жатқан дүние. Сондықтан біз оған аса таң қалмаймыз. Бірақ оның енді нағыз сол жұмыс істейтіні, нағыз деген анықтаманы алдын алатыны бұл тағы да бізге қоғамға тең белгілі болған жағдай.
Осы жол мен эптеп енді келе жатсыңдар, әлі де еңбек жемісті болсын. Біз енді өзіміз шамамызша қолдаймыз. Сіздер тарихта қаласыздар, ол әңгіме жоқ. Мен өз басым осы жоқтағанда бір роман жазып бітірген осы жаңа жылдың алдында. Онда көрініс тауып жатқан нәрсе енді Қытайдағы нағыз геноцид, ондағы Қытай үкіметінің жүргізіп отырған ішкі саясаты, сыртқы барлау қызметі. Одан кейін оның ішінде мына кейіпкер ретінде сіздердің де қызметтеріңіз бар. Енді алдағы уақытта Алла қаласа ол әлем елдеріне тарайды деген сенімдеміз. Ептеп жұмыс істеп жатырмыз. Сол алдымен сіздердің сол көркемдік образдарыңыз жасалса, кейін нағыз шын тарихы тағы да жазылады. Сондықтан бүгінгі атқарып отырған жұмыс өздеріңіздің мынау жүрек қалауларыңызбен ешкімнен жалақы алмай, үкіметтен грант алмай, әрине Қытай үкіметінің қолдау бермейтіні екібастан белгілі. Бірақ соған қарамастан Қытай елшісінің онда ештеңке жоқ деп қайта айғайлап мәлімдеген сол сөзін кеше біздің сыртқы істер министріміз Тілеубердінің жоққа шығарып, оны оған мүлдем қарама қайшы пікір айтып, оның өзі жаңағы Қытайдың біздегі осында отырған төтенше және өкілетті елшісі мәртебелі жолдастың айтатын шығар, жолдастың қандай абыройсыз адам екендігін сол біздің ресми министр дәлелдеп берді. Бұл ең үлкен жеңіс деп ойлаймын. Әлде де сондай жеңіске жете беріңіздер, жеңісті күндерде жолыққанша.